Ұлы Отан соғысы кезінде қолданылған дүниелер мен қазіргі қару-жарақ түрлері айбынды әскер акциясы аясында облыс орталығында көрме ұйымдастырылды. Онда қарулы күштердің әскери тарихи музейінен арнайы жеткізілген жәдігерлер қойылды. Алдағы уақытта мұндай іс-шара еліміздің өзге де өңірлерінде өткізілмек. Көпшіліктің назары әсіресе мына жәдігерлерге ауды. Бұл жерге Хиуаз Доспанова, Халида Маманова сынды Қазақтың қайсар қыздарының фотосуреттері мен Ұлы Отан соғысы кезінде қолданған дүниелері қойылған. Әрбірінің өзіндік тарихы бар. Тағы тепсе темір үзетін Қажымұқан Мұнайтпасовпен байланысты дүниелерді де байқауға болады. Біреу білсе, біреу білмес. Бір кездері атақты палуан жауынгерлерге көмек көрсеткен. Қажымұқан Мұнайтпасов бұл 1927 жылы Қазақ даласының батыры атағын алған күрестен әлем чемпионы. Осы 50 елде өнер көрсетіп, осы 54 медалі болған екен Қажымұқан Мұңайтпасовтың. Ал соғыс басталған кезде Қажымұқан Мұңайтпасов жасы 70-тен асса да, ол кісі 2 жыл бойы осы ел аралап цирк өнерін көрсетіп, 100 мың сом ақша жинаған екен. Яғни осы фотода көрсетілген, мысалы медальдарын сатқан, сол ақшаға ұшақ сатып алған екен. Және де ол ұшаққа Амангелді Иманов деген ат қойып, оны жауынгерлерге көмек ретінде майданға аттандырған болатын. Бүгін өңір тұрғындары көрмеге қойылған 100-ден астам дүниемен жіті танысып шықты. Мне все в целом очень понравилось. Көрмені толықтай қарап шықтым. Өзіме өте қатты ұнады. Экскурсия жүргізушілерінің айтқан мәліметтері де көңілімнен шықты. Мен бұған дейін 1-2 көрмеде болған, бірақ бұрын көрген көрмелерден бұл көрме өте жақсы болды. Мұнда мен өзім маған қатты ұнаған жер Ұлы Отан соғысына қатысқан адамдардың қолданған заттары қызық болды. Еске сала кетейік, бұл іс-шара Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің құрылғанына 30 жыл толуына орай және ұлы жеңістің 77 жылдығына арналып ұйымдастырылып отыр. Алдағы уақытта осы көрме еліміздің барлық өңірінде қанат жаймақ. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.